Автор Гүлмира Нысанбаева. Санат білім беру. Дереккөз. Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрінің блог платформасы. Сәлеметсіз бе? Неліктен сырттай білім алу үлгісі алынып тасталды? Екінші жоғары білім алғысы, немесе біліктілігін жоғарылатқысы келетіндер енді не істейді? Жұмыс істейтін азаматтар ше? Құрметті Гүлмира, 100 нақты қадам ұлт жоспарының 78-ші қадамын жүзеге асыру мақсатында жоғары оқу орындарының академиялық және басқарушылық дербестігін кезең-кезеңімен кеңейту мәселесі бойынша Қазақстан Республикасында жаңа заң қабылданды. Ол білім сапасы мен жоғары оқу орындарының әлеуметтік жауапкершілігін арттыруға бағытталған. Аталған заң бір жыл ішінде академиялық қоғамдастық арасында талқыланып, парламенттің мәжіліс және сенат отырыстарында қарастырылған. Заңдағы жаңашылдықтың бірі сырттай білім беру формасынан бас тарту. Бұл халықаралық тәжірибе және кадрларды дайындаудағы заманауи талаптарға байланысты негізделген шешім. Бұл ретте сырттай оқу бөлімінде оқитын және биыл ғана сырттай оқу бөліміне қабылданған студенттерге аталған норма таралмайды. Келесі жылдың 1-ші қаңтарынан бастап 2019-2020 оқу жылында сырттай оқу бөліміне түсуді шектейтін норма қабылданады. Қолданыстағы заңнамаға сәйкес жалпы орта білімі бар азаматтар сырттай оқу бөліміне 2010 жылдан бері қабылданбайды. Сырттай білім беру тек қана екінші жоғары білім алу үшін және техникалық және кәсіптік білім алу бөлімдерінің түлектерінің қысқартылған формасында оқитындар үшін қарастырылған. Бүгінгі күні азаматтар парт-тайм оқу жүйесі бойынша білім ала алады. Ол қашықтан оқыту технологиялары қолдану арқылы жүзеге асырылады.